Әлемде күн сайын жаңа технологиялар енгізіліп, хай-тек саласы қарқынды дамып келеді. Техника мен ғылымдағы соңғы өнертабыстар мен жаңалықтар дамыған елдердегі ілгерілеуді көрсетсе керек. SpaceX ғаршқа қарапайым адамдарды апару мақсатында зымырандар жасайтын жеке меншік компания. Ол заманауи кәсіпкерліктегі аңыз адам Илон Масктың иелігінде. Қазіргі таңда BFR зымыранымен туристерді айға апару жобасы іске асырылып жатыр. Онымен айға саяхат жасайтын алғашқы туристі анықталды. Ол жапондық миллиардер Юсаку Мэзава. Қасына шығармашылықпен айналысатын 8 өнер адамын ертіп апармақшы. Олардың қатарында суретші, музыкант, режиссер, сәнгер де бар. Алайда олардың есімдері әлі көпшілікке жария етілмеді. Туристерді айға ұшыру 2023 жылға жоспарланған. Джинни Ай. Израиль өнертапқыштары әлемнің кез келген нүктесінен үйді бақылап басқаруға мүмкіндік беретін жаңа жүйе ойлап тапқан. Ол үй ішіндегі инфрақызыл сенсорлы құрылғылар мен смартфондағы қосымша арқылы жұмыс істейді. Қауіпсіздікті қамтамасыз етудің сенімді құралы. Қолданушы ол арқылы кез келген уақытта және кез келген жерде үйдің дабыл жүйесін тексеріп, барлық құрылғыларды қашықтықтан басқара алады. Үй иесі оралғанша бөлмелердегі температура мен ылғалды да реттеп қояды. Қуаты 2 жылға дейін жетеді екен. Free – ақпаратты енгізетін жаңа құрылғы. Қаламның бірден-бір ерекшелігі жазатын орын таңдамауында. Оның көмегімен кез келген жерге немесе затқа жаза беруге болады. Барлық мобильді техниканың дисплейіне сол жазуыңыз әп-сәтте еніп отырады. Салмағы небәрі 30 грамм. Қоңырау шалу, телефонның құлыптаулы күйінде мәтін жазу секілді артықшылықтары бар. Бір сағатты қуатымен бір апта бойы жұмыс істейді. Пилот. Әр түрлі тілде сөйлесетін адамдарға аудармашы мен сөздіктің көмегінсіз сөйлесуге мүмкіндік беретін техника. Бір уақытта 8 адам бір-бірімен еш қиындықсыз әңгіме дүкен құра алады. Оған француз, итальян, испан, португал, ағылшын тілдері енгізілген. Өзіңізге қажет өзге тілді де қосып алуға болады. Қазіргі таңда бұл құлаққап ғаламтор қосылған жағдайда ғана жұмыс істейді. Бірақ офлайн нұсқасы жасалып жатыр, дейді өнертапқыштар. Германияда сутек отынымен жүретін алғашқы пойыз іске қосылды. Қазіргі таңда Алманиядағы қалалар арасында осындай 2 пойыз қатынайды. Әрқайсысы 300 адам тасымалдай алады. Сутек пен оттегі элементтерінің бірігуінің нәтижесінде электр қуаты энергия түрінде пойызға беріледі. Сағатына 140 км жылдамдықпен жүре алады. 2021 жылдың аяғына дейін Германияда осындай сутек отынымен жүретін 14 пойызды іске қосу жоспарланған. Олар экологиялық таза, алайда экономикалық жағынан қымбатқа түседі.